буркина фасода әскерилер төңкеріс шысап билікті басып алды сөйтіп президент рок марк кристиан каборе орнынан кетті мұны бір топ офицер мемлекеттік телеарна арқылы жарелады. олардың мәлімдеуінше ел үкіметі парламент таратылған шекараны жауып түнгі уақытта коменданттық сағат енгізілген президенттің өзін қай жерде ұстап отырғандар белгісіз ақпарат құралдары төңкерісті сақтау және келтіру қозғалысы хабарлады буркина фасодағы бүлік жексен басталған басында үкіметтен әскери басшылықты отставкаға жіберіп ланкестермен күреске қосымша қаржы бөлуді талап еткен еді елде қауіпсіздікке байланысты жағдай нашарлап ұлтымызға қауіп күшейді президент каборе халықты үйістіріп жағдайды өзгерте алмады сондықтан сақтау және қалпына келтіру патриоттық қозғалысы ұлт алдында жауапкершілікті өз мойнына алып президент рок каборенің билігін тоқтату туралы шешім қабылдады елде операцияның барлығы қантөгіссіз өтуде буркинафасо өзіне алған барлық халықаралық міндеттерді орындай береді ұзынқұлақтан белгілі болғандай халық әскерлерді қолдап отыр жексенбі күні бүлік басталғанда жүздеген адам көшеге шығып белеуші партияның кеңсесіне шабуыл жасап өртеп жіберген ал біркен ұлттар үйім әскерлердің төңкерісін айыптап заңды белікті қалпына келтіруге шақырды бас хатшы буркина фасодағы болып жатқан оқиғаларға алаңдаушылығын білдіріп кез келген билікті қару арқылы басып алу әрекетін айыптайды елдегі жағдайға байланысты барлық тараптарды ұстамдылық танытып диалогқа шақырады буркина фасо халқына ел мәселелерін шешудегі талпыныстарына қолдауын білдіреді